Сәлеметсіздер ме, балдар? Қалдарың қалай? Келесі сабағымыздың тақырыбы электр тоғының жұмысына есептер шығару. Есептер шығарамыз, балдар. Так, ол үшін тақтан дайында болайық. Так, қызыл кітаптан шығарамыз есептің барлығын. Е, балдар. Қызыл кітап деген ол барлығымызға таныс қой. Қызыл кітаптан шығарамыз. Так, birinci çıkaratın esemiz 243. 3, 243. Kızıl kitap. Kızıl kitap. Так, 3, 243. 3'ten 243 деген. 243. Есептің берілгені мынандай дейді, балдар. Белгілі бір кернеудегі 5 бірдей электроплитаның әр қайсының қуаты 1 киловатт дейді. 5 бірдей плитаның әр қайсының қуаты 1 киловатт. 1 киловатт. Оларды белгілі кернеудегі тоққа тізбектей жалғаса, Бесеуін бірдей тізбектеп жалғаса деген сөз ғой. Тізбектеп жалғаса, әрбіреуінің жеке және жалпы қуаты қандай болады? Әрбіреуінің жеке қуатын тау керек. И жалпы қуатын тау керек. Әрбіреуінің жеке қуатын тау керек, и жалпы қуатын тау керек. И жалпы қуатын тау керек. Вот есептің берілген осындай екен, я балдар. Есептің берілгенде айтқан вот жаңаға әр қайсының қуаты 1 киловатт дейді, я? Қайтадан бір оқып шығайық. Белгілі бір кернеудегі, то есть ол деген кернеудегі 5 бірдей электроплитаның әр қайсының қуаты 1 киловатт дейді. Сонда оның қуаты неге байланысты дегенде, балдар, ол оның жаңаға кернеу бізде тұрақты ғой енді. Белгілі бір кернеу тұрақты, мысалы, розеткіде болса 220 вольт дегенсіз, иә? Енді оның қуаты неге байланысты дегенде, қуаты оның кедергісіне байланысты, балалар. Өйткені кедергісі аз болса қуаты көп болады, кедергісі көп болса қуаты аз болады дегенсіз. Қуатты анықтайтын формуланы білеміз ғой. Қуат тең болады U квадрат бөлінген R болады, да? Осыдан R тауып алуға болады. R тең болады. Неге тең болады? R тең болады. Осыдан R тапсақ, R тең болады U квадрат бөлінген жаңаға P. Біреуінің қуаты деген сөз, иә? Біреуінің қуатына. Осыны егер табатын болсақ, ол неше болады? U квадрат, ана 1 киловатт дегеніміз оның 3 дәрежесі ғой. Немесе оның кедергісі U квадрат оның минус 3 дәрежесі 10 болады деген сөз, иә? 10 болады деген сөз. Енді осыдан бізден сұрайды болды жаңағы, иә? Бүйтеді. Оларды белгілі бір кернеудегі тоққа тізбектей жалғаса дейді. Тізбектей жалғаса олардың жаңағы кедергісі не болады? Қосылады ғой. Бесеу болса, беспен көбейтіледі дегенсіз, иә? Тізбектей жалғаса олардағы жаңағы тоқ күшін тауып аламыз. Тізбектей жалғаймыз барлығын, иә? Тізбекте жалғаймыз. Сонда олардың R общий жалпылысы ол 5R болады. Иә, 5R. Немесе ол тең болады 5 U квадрат көбейтілген оның минус 3 дәрежесі болады. Иә? Енді осыдан тізбекте жалғаса барлығындағы тоқ күш тең болады ғой. И тең болады неменеге тең болады? И тең болады U бөлінген R общий ғой. U бөлеміз R общиміз 5 U квадрат 10 минус 3 дәрежесі болады, иә? Но удар қысқарады, сонда біреу, сонда үстінде 1000 болады, да? Астында 5 U болады.
BSU teng bo'ladi, misol mana 200 bo'lingan U bo'ladi, ya. Solay qo'ydim, ya. 200 bo'lingan U osinday ampir tog' yuradi ekan. Har qaysisini yuratin tog' osinda 200 bo'lingan U, ya. Endi o'slarning jang'aga her qaysindagi quvvatini tapamiz. No, her qaysining quvvati nima? Ularda yurib turgan tok kuchi belgili, значит, her qaysining quvvati uning birdek bo'ladi. Jang'a ketergidir birdek bo'lganidan ol i kvadrat erga teng qo'ydi, so'yma? I kvadrat erga teng. Barligidagi tok kuchi birdek qo'y. I kvadrat r jang'a birovining ketergisi degan. Sonda uni i kvadratning o'rniga qo'yamiz, da? I kvadratın oranına koyamız 200'dün kvadratı bölüngen U kvadrat bu da. Şimdi R degenimiz ne merge etken bizde? R bireuinin kedirgisi mi ne? Mına oğa mı? U kvadrat 10'un minus 3 derecesi. U kvadrat 10'un minus 3 derecesi. U kvadrat köbetilgen 10'un minus 3 derecesi. Tak, sonda U kvadrat ben U kvadrat ketet. Mına 4 köbetilgen 10'un 4 derecesi, 4 köbeytilgen 10'un 4 derecesi, köbeytilsin oğan 10'un minus 3 derecesi min, sonda 40 baladı ekene, ya? Sonda birevinin kuatı 40 bat baladı. Sılaymış bir ya, birevinin kuatı 40 bat baladı. Al endi barlığının kuatı kanday baladı. Bu obşi kuatı olardın da, ol obşi kuatı ol i kvadrat, köbeytilgen er obşi. Орнына қоямыз соны, неше шығады? И квадратымызды қоямыз жаңағы. 4 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі шығады. Ол 4 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі бөлесің нешеге? У квадратқа, да? У квадратқа. R of x бізде 5U квадрат. 5U квадрат көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі, да? U kvadrat ben U kvadrat ketet. 4 5'in 20 bolat. 20 anada bir oyu 0 var. 200 bolat, ya. 200 watt bolat. Sonda ol jağa tizbekdelib jazılganğa 5 plitanın jalpı kuatı 200 watt. Birevniki 40 watt eken. To есть olar kajdi bölü saluğa da bolat degen siz. Ya obşi arkıl tavıp. Tak, ol bir esep bitti, da? Kelesi esepimiz balalar. 3245 деген есепті шығарып көрейік, ә? 3245. Үш 245 де былай дейді. Номинал қуаты 420 ватт болатын электроплитасының істен шыққан спиральның бұрынғы ұзындығының 8'den bir bölügün kıskartıp, onu kayta jalgagan kezdegi kuatı kanday bolat deydi. Kayta jalgagan kezdegi kuatı kanday bolat deydi. Tak, algaşındagı onun nominal kuatı 420 watt. 420 watt. Ne? Onun üstten çıkan spiralının burungu uzunluğunun 8'den 1 bölügün kıskartıp deydi. 8'den 1 bölüge kıskart dese, ol R degen kedergisi, endi R ekisi, ol R 1'den 8'den 1'n kıskartıp sasan 8'den 7'si kaladı. 8'den 7 R 1 boladı. Osulay bolatın bolsa, onun kayta jalgagan kezdegi kuatın tap deydi. Kayta jalgagan kezdegi kuatın davayte po 2 dep bayaq, ya. Kıskarttık koyun. No, po 1 bolsun, ya. Ol bütün turgan kezdegi istegen so. No, jalgaytın tok köz ekeunde de birdey koyun, ya. Ekeunde de birdey. Sonuqtan kaytamız. Birinci po 1 degenimiz ol jañağı. Ol jañağı u kvadrat bölüngen r 1 go. Ya, endi p2 degenimiz ol p2-si ol qısqardı qo ja. U kvadrat bölüngen 8-den 7 8-den 7 r1 degenimiz, ya.
kuvat köbeyedi go, ötken kıskargan sayın kuvat köbeyedi ya. Ötken özlerin bilesindir, misal nam plitanın spiralı küçük ötkende onu alıp tıstaydı go. Alıp tıstap kaytadan sol spiraldın kalgan jabak boyunda uje nam tez pisedi. Кей жагдайда даже өтө кыскарып калса нан писпей сырты жанып кетет он. Он эле сол кубат өтө көп деңиз. Кубат өтө көп сырты жанып, ши писип билген болгонча сырты жанып үлгөрөт деңиз го. Ну энди кайтабыз. P2-ни табабыз. Я осыдан P2-ни тапсак, мине U квадрат R1 мына мине бирөөтүн ордуна U квадрат R1 булайды булай жазсак, U квадрат R1-дин ордуна P1-ди койсак 8'den 7 дегенде 8 үстүнө түсө 7 астында болот, я? Энди ордуна коёбуз так. P1-дин ордуна коёбуз 420 көбөйтөбүз 8 бөлөбүз 7. 480 ватт болот го дейм, я балдар. Так, 480 ватт чыгат. Значит, мына 480 ватт көрдүң бе? Значит, кыскара берсем, мурункудан кубат арта беретин көрүнүп турат, я? Көрүнүп турдуңуз. Так, келесі есебіміз 248. 3-тің 248-і 3. 248. Үш 248-ші есеп, да? Бітеді. Медицинада қолданылатын стерилизатордың екі орамы бар дейді. Тазалатқыш деген сөз ғой. Onun birini koskanda su 15 minutta kaynaydı dedi. Tabir 15 minutta kaynaydı. Suda kaynatatın her sebep oturuyor sonunda. Plita koy kadılgı ya. Suda kaynatatın. Sonunda birini kossan 15 minutta kaynatatı dedi. Yekincisin koskanda 30 minutta kaynatatı dedi. Yekincisin kossan 30 minutta kaynatatı dedi. Егер екі орамда әуелі тізбектей, сосын параллель жалғаса, онда стерилизатордағы су қанша уақытта қайнайды? Тізбектегі кернеу 220 вольт дейді. У 220 вольт. Ең алдымен тізбек деген. Тізбек. Оны А деп қояйық, одан кейін параллель қосқан. Оны Б деп қояйық. Осы жағдайдағы Әр бір жағдайдағы осы суды қанша уақытта қайнатады дейді. То есть Т-А-ны табайық. Тізбек дегендегі сен, одан кейін Т-Б-ны табайық. Параллель қосқанда қыстыңыз. Вот осындай екен, иә. Так, суды қайнату үшін оған белгілі бір жылу керек. Солай емес пе, балалар? Суды қайнату үшін оған белгілі бір жылу керек. Ну, ол жылу өзгермейді ғой. Ол жылу өзгермейді де. Сондықтан бірінші жағдайда ол жылуымыз бізге U квадрат U квадрат бөлінген R1 болады, е? R1 болады. Екеуінде қуаты бірдей ме? Бірдей емес пе байқаймыз. Екі орамы бар дейді. Егер оның біреуін қосса, екіншісін қосса деген. Біріншісі, екіншісін қосқандағысы деген сөз ғой, да? Вот бірінші былай істейік, да? Екеу бірдей емес қой, балалар. Өйткені екеу бірдей болса, біреу тез, біреу баяу қайнатпайды ғой. Екеуінде кедергілер әртүрлі. Сондықтан біз олардың кедергілерін тауып алайық та. Вот қандай да бір Q деген жылуды Q деген жыл жаңағы стерилизатордағы суды қайнату үшін біз қайтеміз ол. Біріншісі, но бізде кернеу тұрақты сол емес пе? U квадрат бөлінген R1. R1 көбейтілген жаңағы T1. T1 ол бізде тең болады деп бір екіншісін жеке жалғасақ деп отырған. U квадрат
bölüngen r2 көбейтилген t2 экөөдү тең дегенбиз. Ну остордон u квадрат пока кетип турат. Энди биз эмне истейбиз? Вот орундарына коёйук жана t1'ин неши? 15 пока минуттан тура берсин. 15 бөлүнгөн r1 тең болот мына жерде t2 30 бөлүнгөн r2 да. r2. Остон r1 мен r2 экөө бир. Ну сонда r2 дегенбиз бизде r2 тең 2 r1 болот экен, э? Бут осындай катынас тауып алдык. R2-биз биздин кедергиси 2 эсе көп деңиз, я? R2 тең 2 r1 болот, да? Энди тизбек деп жалгалайык бизге. Биринчи тизбек деп жалгайык. Тизбек деп. Тизбек деп. Тизбек деп коссак оларды жалпы жаңагы r a деп коёк, ондагы кедергиси. Тизбек десе экинин кедергиси туура кошулат. Тура кошулат, я? R1 мен R2 тура кошулат. R1 кошулган R2 тура кошулат. Ондо да немереге тең болот? R R1 ол R1-ге тең. R2 дегенimiz 2 R1-ге тең, да? Сонда ол 3 R1 болот, да? 3 R1 болот дегенбиз. Энди оны таптык, да? Энди кайтабыз багынага нин табабыз я q. Биз битип айттык го мине. Энди экөөнү тизбек деп коссак, о кездегиси булай болот. Вот q дегенimiz жалпысы мине. Ол u квадрат бөлүнгөн r1 көбөйтүлгөн t1 кететин жылуу. Энди экөөнү тизбек дегендегиси u квадрат бөлөсүң r r'дин ордуна r аны коёбуз го энди. R а дегенimiz 3 R1 болот, я? 3 R1 көбөйтесиң нечеге? Көбөйтесиң TA, да? Тизбектеп жалгаган кездеги TA. Ну эн табай костордон, да? Калай табууга болот? Бизде Биз эмне истейбиз, балдар? Ну, кыскартабыз эки жагынан бирдей эмне ойлонуп турмуз аны, я? Ойлонуп туратын эмне бар? Вот R1-дерди кыскартып тастайбыз булай да. U квадраттарды бүтүп кыскартып тастайбыз. Сонда бул жерде T1 тең T1 тең ta бөлүнгөн 3 кой. Немесе бул жерден ta тең 3 t1 болот деңиз, я? T1 бизде нечеге тең? 15-ке тең бе? 15 3 менен көбөйтөсүң. 3 көбөйтүлгөн 15 тең 45 минут болот, я? 45 минут. 45 минут болот экен бирөө, да? Бирөө тизбек дегенде эме? 45 минут. Немесе аны ну да солай го дейм, я? Я, 45 минут, 45 минут чыгат. Так, енді параллель қосамыз, я? Параллель қосамыз. Тизбек дегенде 45 минут чыкты, я? Дұрыс шықма? Ну, дұрыс го дейм. Ну, дебер енді параллель қосып керек, я? Параллель. Параллель қосса, одардың кедергідері қайтады. Ну, общий кедергидер R, B дегенimiz, общий кедергиси, ол R1 мен R2-нин көбөйтүндүсүн, астында R1 мен R2-нин косундусуна бөлөмүз. Так, R1, бизде ол R1, R2 дегенimiz, ол 2 R1, да? Астында R1 косулган 2 R1, үстүндө эмне болот? 2 R1-дин квадраты, астында 3 R1. Сонда немене болот? 3-тен 2 R1 болот деңиз, я? Общий кедергиси 3-тен 2 R1 болот деңиз. Ну, тагы да жаңагы жылууда неметемиз, я? Сонда U квадрат бөлөсүң R1 көбөйтүлөсүң T1-ге тең болот. Ол U квадрат экөөнүн коскандагы
кедергиси. Но давайте астында 3'ten 2 yer 1 көбейтесин жаңагы t-га да. Недер кетет? R 1-дер кетет. U квадраттар кетет. Сонда t1 тең t1 тең t1 тең 3 t-б бөлүнген 2-ге да. 3 t-б бөлүнген 2-ге. 3 t-б бөлүнген 2-ге. Остан эн t-б-ны табатын болсаң t-б тең болады 2 t1 бөлінген 3. 2 t1 бөлінген 3. 2 t1-ымыз неше 15 бөлесің 3-ке. 5 10. 10 минутта қайнатады екен ғой, е. 10 минутта қайнатады екен, 10 минутта қайнатады екен, да? 60 пен көбейсең 600 болады. Ну, дұрыс екен ғой, да? 45-ті 60 пен көбейсең 6 бесің 30, 6 4-ің 24, 27. Ол 2700 секунд болады анау. 600 секунд болады. Келіп тұр балалар. Вот осындай есеп екен, е? Қызықты есеп негізі, е, балалар? Так, ол бір. Ендігі есебіміз. Ну, давайте 266 деген есепті, 266 деген есепті шығарып көрейік, да? 266. 266. Уақытымыз ба, кіте шектеліп қалуымыз мүмкін ғой, иә? Түрлендіру көп болады екен. Үш ақ есеп шығардық қой, неше болып кетті балалар? Ну, давайте көрейін, енді 7-8 минут, 30 минутқа сыйғызармыз деймін, иә? Сонда бұл жерде есте болатын нәрсе балалар, иә, нәрсенің қуаты, мысалы электр тоғында жалғап жұмыс жасайтын ол, мысалы жарық шығаруға болады, жылу шығаруға болады, и так далее, механикалық қандай бір жұмыс атқаруға болады, сондай нәрсенің қуаты ол оның неменесімен сипатталады дегенде, ол оның кедергісімен сипатталады. Неғұрлы кедергісі аз болса, оның қуаты жоғары болатын болды, иә, ол сол есте болу керек. Давайте 266 3-тің 266-сы. 3-тің 266. Бұл да жер жұлдызшасы бар есеп екен. 3-тің 266 есебі. Так, бұл есеп былай деп сөйледі міне. Бітет кедергісі 1.6 килоом. Р. Кедергісі 1.6 килоом. Жүктеме кезінде электр қозғаушы күші 5 киловольт. Электр қозғаушы күші 5 киловольт. Тоқ көзіне қуаты 10 киловатт қуат бөліп шығу үшін тоқ көзіне 10 киловатт дейді. Қуаты 10 киловатт. Килобат қуат бөліп шығуы үшін электроэнергияны қандай қашықтыққа қандай электроэнергияны қандай эл қашықтыққа жеткізуге болады дейді. Сымның меншікті кедергісі берілген ро тең 0017 микроом метр. 0017 микроом көбейтілген метр. Оның қимасы көлдерің қимасының ауданы 1 миллиметр квадрат. S 1 миллиметр квадрат. Ұзындығын тауы керек. Елді тауы керек дейді. Вот осында есеп екен, иә? Есепті қайтадан бір оқып көрсетім. Оқимыз той үстінен, иә? Бітеді. Кедергісі Эр 1.16 килоом жүктеме кезінде дейді, ар жағында жүктеме дегені мысалы бір нәрсе бар, тоққа қосатын. Соның кедергісі жаңағындай 1600 ом екен, е? Жүктеме кезінде электр қозғаушы күші 5 киловатт тоқ көзіне дейді,
жаңағы электр энергиясын өндіретін жердің электр қозғаушы күші 5 киловольт. 5000 вольт деді, көрініп тұрды, мощный нәрсе екен. 5000 вольт көзіне дейді. Көзіне 10 киловольт қуат бөліп шығу үшін дейді. От ана жақ ұшында жаңағы қосқан қондырғының өндіретін қуаты 10 киловольт, то есть 10000 ватт, то есть 10000 ватт болып шығу үшін 7 болады. Сымның кедергісі берілген, меншікті кедергісі көлденең қимасының аударым берілген. Қанша қашықтыққа жеткізуге болады деген. Осындай сұрақ бар, е? Қанша қашықтыққа жеткізуге болады деген. Ол не деген сөз? Бұл оның бұл есептің практикалық мәні зор, да? Вот мысал, мына жерден жаңағы электр энергиясын өндірді ғой, мысал, е, мына жерден. Электр энергиясын сосын ен ол битіп отырып мына жердегі тұтынушыға барды міне. Көрдің бе? Тұтынушы. Мына жердегі оның өндірген қуаты, мысалы өндірген қуаты, мына жердегі тұтынатын қуаты екеуінде айырмашылық бар дегенсіз. Ол неге? Ол точно ана жерге сол қуатымен жетіп бармайды оның. Себебі мына жерде жаңа шығым бар ғой, мына жерде көрдің бе? Мына жерде қандай да бір дельта Q дейміз бе шығым бар. Джоу Ленсаң бойынша ол жолдағы өткізгіште ұзаққа жүрген сайын оның жаңағы өткізгіш қызады, сосын оның бойынан жаңағы осы не бөлініп шығады, жаңағы жылу, сосын энергия азаяды деген сана жаққа барған. Иә, вот осының мәнісі осындай екен. Иә балдар, бірінші не істейміз? Вот давайте былай істейік. Жаңағы қуаты беріліп тұр. Иә, қуаты берілсе оның жаңағы не жердегі кернеуді табуға болады. Не жерде электр қозғаушы күші, не жерде кернеу десек, оның қуаты арқылы мына кернеуді тауып алуымыз керек, иә? Қуат арқылы кернеуді тауып алу керек. Сонда қуат тең болады U квадрат бөлінген R ғой. Не? Вот. Осының енді біз жаңаға R бізде бар ғой міне. Вот мынандай килоом деген. Осыдан қуатын тапсақ, бұрын, то есть U-ды кернеудің түсуі деп айтады ғой, түбір астында қуат көбейтілген R болады, иә. Орнына мәндерін қойсақ неше шығады жаңа? Мәндерін қойсақ, қуаты 10-ның 4 дәрежесі, кедергісі 1.6 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі, да? Неше шығады мынау? 16 көбейтілген 10-ның 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі вольт болады, иә. 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі вольт деген. 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі вольт шығып тұр, иә балалар. Енді ары қарай не істейміз? Біз жаңағы шығымды табамыз. Дельта U қанша кернеу пропадает. Ол электр қозғаушы күшінен жаңағы кернеуді азайтамыз. Электр қозғаушы күші 5 киловольттан азайтамыз, мында 4 киловольт, да? Значит, 1 киловольт шығады екен. 1 киловольт кернеу пропадает. Куда он пропадает деген сұрақ бар ғой, е? Куда он пропадает? Оны жаңағы біз енді былай табамыз. Жаңағы осы мына тізбектің бойымен қанша тоқ жүретінін табу керек, е? Тоқ жүретінін табу керек. Ол үшін біз қайтеміз? Тоқты жүретін тоқты табу үшін ом заң бойынша итең U бөлінген R. U бізде белгілі ғой, 4 көбейтілген 10-ның 3 дәрежесі. R дегеніміз жаңағы 1.6 10-ның 3 дәрежесі. Где-то бұл бізде шығады 2.5 ампер ток шығады екен. Ток 2.5 ампер ток жүреді. Ток 2.5 ампер ток жүреді, иә? Вот мынаның бойымен 2.5 ампер ток жүреді екен, иә? Енді біз дельта U-ды қалай табамыз? Вот жаңағы дельта U қайда кетеді деген кернеудің түсуі. Мына дельта U деген мына өткізгішке түсіп тұрған кернеу, мына дельта U деген. Сонда дельта U ом заңы бойынша ол I жаңағы R сымның кедергісі ом заңы бойынша. Енді осыны табуға болады ғой. R сымның кедергісін тауып аламыз біз бұдан. R сым ол тең болады дельта U бөлесің жаңағы I-ге.
Delta U bizde belgili koy. Ol 10'nun 3 derecesi nemesi 1000 bulat. Y degenimiz 2.5 bulat. Ha? Onu bölsek bizde bunu primerine 410. 410 çıkardı. 410. Şimdi bu 410'da canağa ne boyunca tabam sen diye. Ol bulayga 410 degende. Rho köbeytilgen L bölüngen S ten bolada R sım. Ostan L'ti tapsan L ten bolada S R sım bölüsün Rho Rho'a. Bir oranına koyamız. S sım 1 1 milimetre kvadrat da. S sım 1 milimetre kvadrat. 1 milimetre degenimiz ol neşe bolat? Onun el tapkanımız dürüst pa? Dürüst ya. No, orındarına koyayak çana. Yes, 1 milimetre kvadrat. 1 milimetre degenimiz 10'nun minus 6 derecesi metre kvadrat. Eğer sım degenimiz 400 bölümüz ro degenimiz. Ro. 1 bütün 10'dan 7 mikro deyip tırsa 1 bütün 10'dan 7 10'nun minus 6 derecesi olsun da yapamayım da olsun da yapalım dediniz. Şimdi dostan elde tabatın bolsan neşe bu? O'nun minus 6 dereceleri ketip koy. 400'ü bölüyorsun 1 10'dan 7'ye de. 400'ü bölüyoruz 1 bütün 10'dan 7'ye. Dede 1 deme 7'si pek yaptırıcı. Ya tok kuşun cazbaya gitkim koyayım ya. Ben tok kuşun kayda. Tok kuşu. De yerde taptım ben. Delta U tok kuş 400. Şöyle bir deme tabi. Bir deme çok koptırmayacaktı ya. Tört yüz. Tört yüzlü bölümümüz nöl nöl. A bir ondan cet yemez koy ona. 0017 koy. 0017 emes bu 0017 0017 bölüyorsun onu. 0017 sonda 400 mıngda 17'ye bölümüz. 400 mıngda 17'ye bölsek 400 mıngda 17'ye bölük. 400 mıng bölümüz 17'ye. Teng boladı. 23529 23529 23529 метр. То есть 23 километр жерге қашықтыққа осылай жеткізгенде осындай болады екен, иә. Бұның практикалық мәні бар. Сонда есеп екен балалар, иә. Енді үйге қандай есептер шығарамыз деген үйге үйге оқулықтан оқулықтан 85-ші беттің 85-ші беттің 4, 6, 7 есептерін шығару. Бұл осындай балалар, иә? Осымен сабағымызды аяқтайық. Назарларыңызға рахмет. Балалар сау болыңдар.